Жол апаты 2013 жылдың 3-ші желтоқсанда кешкі 6-лар шамасында болды. Ерлан Жұмағалиев ұлы мен қызын бассейнге алып бара жатқан. Қонаев көшесінің бойындағы жаяу жүргінші жолағынан өте бергенде жылдамдықпен келген автокөлік баласын қолынан жұлып әкетеді. Қызын жол жиегіне итеріп үлгерген ол ұлынан көз жазып қалады. Көлік қаққан баланың денесі оқиға орнынан 300 метрдей қашық жерден табылады. Жедел жәрдем көрсетілгенімен оның өміріне араша тұру мүмкін болмады. Өрімдей баланың өліміне себепкер болған жүргізуші болса, оқиға орнынан ізін суытады. Куәгерлердің баяндауы, құқық қорғау органдарының дабыл қағуы, сондай-ақ сенім телефонына соғылған қоңыраудан кейін күдікті бір апта ішінде қолға түседі. Ол Заречный 4 елді мекенінде тұратын 46 жастағы ер азамат болып шықты. Көлік тізгініне ащы су ұрттап алып отырғаны анықталады. Оның үстіне қолында жүргізуші куәлігі де болмаған. Осыларды ескере отырып сот бүгін мынадай үкім кесті. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 58-ші бабының 2-ші бөліміне сәйкес қылмыстардың жиынтығы бойынша жеңілірек жазаны ауырақ жазаға сіңіру жолымен түпкілікті өтеуге 3 жылға көлік құралын жүргізу құқығынан айыру және 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасы белгіленсін. Жазаны өтеу жері түзеу колониясының жалпы режимі деп белгіленсін. 5 жыл арқалаған айыпталушы сонымен қатар Ерболаттың ата-анасына моральдық және материалдық шығын ретінде 5,5 миллион теңге өтейтін болады. Жәбірленуші Жұмағалиевтің және Жұмағалиеваның 730 мың теңге көлеміндегі мүліктік зиянды және 10 миллион теңге көлеміндегі моральдық залалды өндіру туралы талап арызы ішінара қанағаттандырылсын. Кармен Хамит Ерғалиұлынан жәбірленушілер Жұмағалиев Ерлан Киятовичтің және Жұмағалиева Алтынай Пірімжарованың пайдаларынан 501 мың 316 теңге көлеміндегі мүліктік зиян, 5 миллион теңге көлеміндегі моральдық залал өтемақысы және мемлекет пайдасына 5930 теңге мемлекеттік баж өндірілсін. Дегенмен сот үкімімен айыпталған тарапта жәбір көруші тарапта келіспейді. Айыпталушы бұған дейін кінәсін мойындап келген. Алайда сот залында өзінің кінәсіз екенін алға тартты. Ал баланың ата-анасы соттың 5-6 жыл жаза кескеніне наразы. Өйткені мұны абайсызда емес қасақана жасалған кісі өлімі деп санайды. Если на пешеходном переходе машина обгоняет машину, которая пропускает пешехода, избивает, это значит умышленное убийство. На всю катушку нужно сказать. По статье убийство. Умышленное убийство. Мас күйінде оның үстіне көлікті құжатсыз тізгіндеген қаскөйді көлік жүргізу құқығынан 3-ақ жылға айыру да санаға сыймайды деп ызаға булықты баласынан айырылған әке. То есть в городе это опасность висит на другими, над всеми. Вот сейчас мы выйдем, и опять такая висит. Нас могут задавить, могут. И только на 3 года лишают прав. Судья келіспеген тараптың апелляциялық сотқа шағым түсіре алатынын айтты. Ғалия Серікқызы, Сергей Калашников, Тәулік.